Армысыз қымбатты көрермен, назарларыңызда Ақтөбе және Торпедо арасындағы ойынның үздік сәттері. Алғашқы минуттардан бастап Торпедо командасы өте дөрек ойнады. Тәртіпсіздік көрсеткен команда Кирилл Хан кіші айыппен жазаланды. Артықшылықты пайдаланған Мақсат Ильяс осылайша есепті ашқан еді. Және де Торпедо ойыншылары есепті теңестіру үшін бірінші ойын бөлігінде барын салды. Қақпашы Дубовичке әдемі соққы бағыттаған Глеб Астраханцев өзінің мүмкіндігін 100% нәтижелі орындады. Есеп 1-1. Бұл тұста керемет шабуылда өнер көрсетіп жүрген Артур Глухих соққыларды алыстан жиі бағыттады. Тіпті Торпедо командасында алдыға шығатын өте үлкен мүмкіндік болды. Қақпашы Никита Эрштейнда керемет соққыларды қайтарып тұрды. Ақтөбе командасында қарымта шабуылдары өте қауіпті өтті. Алайда екінші ойын бөлігінде біз қақпадан шайбаны көрдік. 30-шы минутта гол соққан тағы да Мақсат Ильяс. Ол бүгінгі ойында дубль автор атанып, жанкүйерлердің ыстық ықыласына бөленді. Ойынның екінші кезеңінде Торпедо қалай есепті теңестіруді ойлаған еді. Алексей Владимировичтің шәкірттері қорғанста сауатты ойнап көрген еді. Бірақ та Ақтөбе жиі-жиі шабуылдап Никита Эрштейнді сынап көрді. Алыстан Торпедо соққы бағыттаған еді. Қақпашы Максим Дубович әдемі шығарды. Ойынның 45-ші минутында Данил Циховский алыстан соққы бағыттап, оған әріптесі әдемі жанаса білді. Данил Циховский гол автор, ал соққының бағыттағаны бұл Владислав Зизевских еді. Керемет гол қақпаға ене қалды. Есеп 3-1. Ақтөбе командасы басымдықты соңына дейін көрсетті. Шабуылға шапшаң шыққан жігіттер тіпті екі шайбаны соғатын 100% мүмкіндіктен айырылды. Ара тұра қақпашы Никита Эрштейнда қақпасын қорғады. Қиыс соққылардың да болғанын айтайық. Торпедо ойынның соңғы уақыттарында тәуекелге барды. Тайлы тұяғымен шабуылға шығып, қалайда есеп теңестіріп, өз мүмкіндіктерін пайдаланғысы келді. Бос қақпаға Ақтөбе командасы ойынның соңында гол соға алмады. Керемет қақпашыны қапы қалдырып, өз мүмкіндігін пайдалануға Торпедо ойыншысы атсалысты. Және матч 3-1 есеппен Ақтөбелік команданың пайдасына аяқталған еді. Статистика назарларыңызда: соққылар 35-30, шайба тасаудағы жеңістер 29-39, артықшылықта гол соғу 1-0, кемшілікте 0-0, тәртіп бұзу 16-8. Матчтың қорытынды есебі 3-1. Леонид Панков шәкірттерінің пайдасына.